Сәлем, достар, бүгін сіздермен бірге Club Sandwich тіске басарының үй жағдайында жасалу жолын көрсететін боламын. Бізге керекті заттар: қияр, лист салаты, тостер наны, соус сезер и колбаса. Міндетті түрде видеоның соңына дейін көріңіздер. Маған подписаться етпеген болсаңыздар, міндетті түрде маған подписаться етіп қойыңыздар. Club Sandwich-ті біз осындай шпажкалармен қадап қоятын боламыз. Шпажканың барлық түрі болады. Ет бірінші нанымызды бөліп аламыз. Осылай ортасынан қиғаштай кесіп, нанымыз үш бұрышты болып шығу керек. Қиярымызды қиғаштап кесіп аламыз, жұқалау қылып, и қиғаштап кесетін боламыз. Колбасамызды да тура осылай, қалай қиярды кестік, колбасамызды да тура сондай қиғаштап кесіп аламыз. Негізінде Club Sandwich-тің ортасына тауықтың еті салмады. Тауықтың төсеті или духовкада піскен, или қақтатылған. Оныңдар қалаларыңызды, егер қаласаңыздар, сонда тауықтың етін салсаңыздар болады арасынан. И сыр салсаңыздар болады. Лист салатаны осындай ортасынан бір бөліп алатын боламын. Нанның ортасынан салуға аңғайлы болу үшін. Енді нанымызды қызып тұрған сковородкаға сұйық май, ешқандай май қоспай, қызып тұрған сковородқа екі жағын қызартып алатын боламыз. Егер үйлеріңізде тостер болса, тостерға салып алсаңыздар болады. Егер тостерларыңыз жоқ болса, тура мен сияқты қызып тұрған сковородкаға осылай екі жағын қып-қызылып қызартып аламыз нанымыздың барлығын. Міне, қыздар, нанымыздың барлығын қызартып алдық. Енді қазір осы нандарымыздан тіске басарымызды жинайтын боламыз. Ең бірінші нанымызға соусымызды жағып аламыз. Қиярымызды қоямыз, лист салатамызды қоямыз қиярдың үстіне. Одан кейін колбасамызды қоятын боламыз. Енді екінші нанымызға тоже соус жағып, міне біздің уже тіске басарымыз дайын. Шпажканы ортасынан тығамыз да қоя береміз. Барлығын тура солай жасап аламыз, тура видеодағындай. Міне, қыздар, тіске басарымыздың барлығын жинап алдық.
қарасаңыздар, өте әдемі, жесеңіздер өте дәмді, тойымды тіске басардың бірі. Егер де видеоны соңына дейін көрсеңіздер, міндетті түрде тіркеліп қойыңыздар, лайк басып отырыңыздар, тағы да қандай рецепттермен бөліскенді қалайсыздар, комментарияға жаза отырыңыздар. Менімен бірге болғандарыңыз үшін үлкен рахмет, сіздермен бірге болған Алима Жарқынбекқызы.